Arma ardaktı körermen, Kabar arnasında alğaşkıda alğaşkının bärin aytamız. Keyipkerdin ömirde boylaytın körerменнин de көңілін ойлайтын алғашқы жобасының бүгінгі қонағы. Пекин олимпиадасының қола жүлдегері кәсіпқой боксшы Қанат Исламды қарсы алайық. Ассалаумағалейкум. Қанат, қалыңыз қалай? Амансыз ба? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Батыр болу оңай, ал батырдың абыройын сақтап қалу қиын дейді. Батыр болдыңыз. Абыройды сақтап қалу жолында не істеп жатырсыз? Бұл менің алғашқы ұстазым айтатын. Маған чемпион керек емес, маған адам керек деп. Сол кезде мен түсінбедім, бала кездегі көзіміз, бала кездегі түсінікпен ол түсіну қиын болды да. Өйткені біз тек чемпион боламыз деп келдік. Сол кісінің сол кезде не үшін адам керек екен, керек дегендігі нені түсініп отырмын да менде. Мен бүгін чемпионмен сұхбаттасам ба, адаммен сұхбаттасам ба? Адаммен сұхбаттасасыз бүгін. Жақсы. Адами жақсы бір сұхбат болады деп сенеміз. Бағдарлама барысында алдыңызда әр түске боялған есіктер бар. Есіктердің атауы және құпиясы бар. Есіктердің атауын жақсылап талқылаймыз және сырын ашамыз. Бағдарлама соңында бізге келген қонағымыз бізбен бірге міндетті түрде бір істі алғаш рет істеу керек. Оған дайынсыз ба? Дайынбыз. Жақсы. Қай түстен бастаймыз? Сары түстен бастаймыз мүмкін. Сарыдан бастайық. Жақсы. Сары түстің тақырыбы ашу дұшпан. Ойыңызға не оралып отыр? Балалық кезімде бір ашуланғаным болды. Жеңілген кезде Үрімші қаласынан шыққан бір ұйғыр жігітке мен жолымды бердім. Сол кезде менің ағам келді, қасыма ашуланып. Мен жарыстан кейін марқұм жаңа ұстазым ұйғыр кісі Абликим Абдрашид деген кісі, сол кісіге бардық екенбіз. Сен неге менің інімді осындай жеңіл қылып санайсың деп, ол кісі жарыс па мынау деп, мен үшін бұл жарыс емес деді. Қанат мықты ма дейді. Қанат мықты болса маған өзін дәлелдесін дейді. Ана жерде мен ашуланып тұрған бала ана жерде намыстанып кеттім де, басқаша ашу намысқа өзгеріп кетті. Бұл сөз мені бір ары қарай бір қанатыма бір қанат бітірген секілді. Алғашқы ұстазға алақан соғып қояйық. Енді сары есіктің сыры неде? Расында біз осы оқиғаны айтып отырмыз ба, әлде мүлде басқа нәрсе ме? Көрейік. Сары есікті ашсақ. Ойға не оралды? Ойға ма? Мына кірпіштердің, мына қыштардың жаңағы оқиғаға қандай да бір қатысы бар ма, жоқ па? Жоқ. Бұл негізі бір балалық, бір сотқарлық дейміз ба, тентектік дейміз ба. Есемізді ауданның шетінде тұрдық. Шетінде тұрғаннан кейін үйдегілер мал ұстайды. Көбінесе күнде келген кезде өзің міндетті жұмысың бар да, үйге су кіргізу, көмір кіргізіп кету, одан кейін сиыр қоралардың ішін тазалап кету. Малдың астын тазалап. Ең жоқ дегендегі жұмыста. Солар істеп сап болғаннан кейін болды, ары қарай болсын. Ал жазғы демалыста біз сәл кей кезде бос уақыт болып қалады, қарасақ біраз біздің құрдастар жұмыс істеп ақша тауып жүр екен деп маған айтты ағам. Кеттік, онда жұмыс істейік дедік. Яғни Қанат қалай ақша тапты, біз көрейік. Назарыңыз экранда болсын. Біз қазір кірпіш зауытындамыз. Сіз бен біз пайдаланатын құрылыс материалын дайындау жұмыстары дәл осы жерден басталады. Зауытта кірпіш дайындау үшін 8 түрлі техника жұмыс істейді. Ал біздің кейіпкер техниканың көмегінсіз-ақ осы жұмыстарды атқарып, алғашқы табысын тапқан екен. Шамамен 13-14 жас кездері бала кезіміз, ақша тапқымыз келді, үйімізге жәрдемдесіп, көмектескіміз келді. Сол себептен біз кірпіш құйдық. Бірінші жұмысымыз еді ол Қанат екеміздің. Лайды іледік, оны қалыпқа салып, көтеріп апарып, андай жерге апарып
kuyat nedik, künne 70-80 cüzgene kuyat nedik o kızı san. Onun artıka bizim çabamız kelmeydi. Süt bir 4-5 cüzge deyin biz apardık san. Birinci tabısımızdı so kızı tapkamız. Bir 200 yuan deydi. Kazir kesipmen alanda bir 10-15 bin tenge bölümünde o nasıl payıdı o kızı. Bırak onun özü o kızı öte ülken. Көп акчаydı o kızdış. İyesilerinde bermegen kezi oldu bizge akçasını. Kanat sol barıp akçasını sıradı birinci odan. İki ret sıradı, üç ret sıradı. Ödeyim bermegen en altta kırpıştın bärin ol. Kıyrattı kadimgidey. Kıyratıp, buzup, süt tastadı endi. Ol kişkene minezdedi öte. Alğaşkı yenbek. Yenbek jelinde. O kişi de jas ülken adam et. Kelistik erkekşe bulay. Bala bolsaq da söz berdi o bizge. Onun aldık, jumısın bitirdik. Bitirgenden keyin ara qaray biz keptirip jinap berdik. Ara qaray bossundar deydi. Aha. Onday bolmaydı o. Aha. Tölemeymin dedi. Ya ya tölemeymin dedi. Bermeymin dedi. Aha. Onda kerpişçe joq dedik biz. Talqandap tastadınız. Talqandap tastadı. Ara qarayğı oqiqa qızıp qop tur. Ara qaray o kişi kelmedi bizge. Kelmedi mi? Kelmedi. Jazalanmadı. Mazalamadı. Uyatı jibermegen şar dep oyladım men. Hmm. Ütken biz oğa mümkündik berdik, aldına bardık. Bulay adamdık. Közben karasanız da, Müslümanlık közben karasanız da, onu kim dursuz deyip esepdemeyim mi? Negizi ol, nağız kazakı bir tulğalı, tulğa bolatın adam bolsa, arkamızdan kağıp, batasın berip, çıkarıp sau kerek edi degen. Ütken men, ülken äulette üstüm, İslam atamının koyunda jattım degende. Bırak o kişi ke batalgan adamların barlığının sonday nerseni körüp üstüm de men. Yani atanızdın sizge sinirgen tarbiyesi. Kış kıyudan başka kanday kara jumıstar istediniz? Yok, başka kara jumıs istep körmepim. Ütkeni men 11 jasımdan keyin sportka ketip aldım. Menin kirisim tek jarıstar boldu. Osından başka kara jumıs isteyen joksuz. Yeah, Endişe kımbattı körermen, kımbattı studiya konaktarı kanat kara jumısты sağınıp kalgan bolar dal hazır alğaşkının studiyasında sol sätterge oraltayık. Akşasını töreyim, kıştı tasınız. Kanat, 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 kanat. Kanat, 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 kanat. Hoşemetleriniz. Eñbek etken koldaluğa bolat. Rahmet. Kerpişke barıp jaqındağan kezde jañağı bizge aqımızı tölemeğin atamızın atı esime tüsüp atır. O kişinin esimi Önerkan bolatın. Ya. Sol atamızın esimin eske tüsüru üşin осындай қыштарды тастық қымбатты көрермен алғашқыда алғашқының барын айтамыз. Бүгінгі қадірлі қонағымыз кәсіпқой боксшы Қанат Ислам. Жалғастырамыз. Қанат мырза, келесі есікке өтсек, қай түсті таңдайсыз? Күлгін есікті алады. Күлгін есік. Күлгін есікті көрейік, тақырыппен танысайық. Алғаш ақша тапқан кезіңізді айт. Ал бокста алғашқы жеңістің дәмі, жеңістің ақшасы қай кезде қанша болды? Сол тұңғыс жекпе-жектерім болу керек. Көп емес, бір $100 жете ме, жетпейтін сияқты болуы мүмкін. Соны апама бергенім есімде. Ол кісі қалай қабылдады? Кіші жарыс болсын, үлкен жекпе-жек болсын, апама барсам, мен балам, сен жұмысың ғой дейді. Өзім бір дұрыс оқып алатын да сол жерде. Аха. Неге қуанбайды деп? Иә, иә, иә. Сүйсем олар солай дайындалады деген. Де менменсі болмасын. Қалықтап кетпесін, шалықтап кетпесін. Сондай бір немен олар сондай неде отырады екен.
Onun özünün ar жагында үлкен астар мән жатыр. Астырлык бир тәрбие жатыр да карасаңыз. Энди аброй мен акча деген такырып. Адам абройду касык пен жыйнайт. Шелек пен төгүп алуу мүмкүн. Абройуңузду акчага айырбастаган кезиңиз болду ма? Немесе сиздин абройуңузду акчага сатып алгысы келген адамдар бар ма? Спартакиада o yerde komak siyahı verildi. Olimpiyadadan keyingi Xitaydın ülken komak siyahısı verildiğin ülken jarıs. Sol kezde menin ustazıma gelgen ekendi. Qanat men kelispedim dedi. Ütken senin de kelispeydin bilem dedi. 150 000 dollarday ısınan siyahı. Jeñilüge? Men jarıstan şıgıma. Qanat Xitay tarihinde bu Spartakiyanı jeñgen qazağın men uyğurunna neşeu var dedi. Aha. Qatısqandar bar ma dedi. Sen sağan тур мүмкүндүк берип тур дейт. Тарих жазасын дейт. Бул акча бүгүн бар, эртең жок. Иштеп сайсың болду дейт. А бирок бул атак бул таста жазылып калат дейт. Ягъни бапкериңиз де, сиз де абройду таңдадыңыздар. Жакса, эски ташайык. Туулар таңыз ба? Я-я. Кай элдердин туулары? Британия, Казакстан, өзүбүздүн. No, Afrika'nın bir atımı tutturum. Jaksa, biz bine materialda körüp alayık, sodan keyin toluk tüsünesiz. Qanat İslam, laqap atı Qazaq. Әуесқой боксшы ретінде Қытай Халық Республикасының 10 дүркін чемпионы, Пекин Олимпиадасының қола жүлдегері. 2007 жылы Чикагода өткен әлем чемпионатының және 2006 жылы ұйымдастырылған Азия ойындарының қола жүлдегері. Қанат Қазақ байрағын көтеремін деген мақсатпен Қанат 2010 жылы Атақонысқа көшіп кетті. Осылайша 2012 жылға дейін шаршы алаңда Астана Арландары кәсіби клубының мүшесі ретінде өнер көрсетті. Спортшы елге оралған соң кәсіпқой боксқа ден қойып, 30 жекпе-жектің 29-ын жеңіспен аяқтаған. Соның ішінде 23 қарсыласын мерзімнен бұрын нокаутқа жіберген. 2022 жылы британиялық Джим Миккелли мен WBO Global чемпиондық белбеу үшін жұдырықтасып, есе жіберді. Бұл Қанат Исламның кәсіпқой бокстағы алғашқы жеңілседі. Қанат Ислам жалпы қазақстандық бокстың кәсіпқой бокстың ішінде әсіресе жарқын өкілдерінің бірі. Соққылары зілдей өте мықты, ең жылдам жеңіс те осы Қанат Исламға тиесілі. Әуесқой бокста шыға салып бір соққымен құлатқан кезі болған мысалы. Жақында ғана Джимми Келли деген боксшыға қарсы жекпе-жек өткізді. Бокс әлеміндегі беделі жетістіктер тұрғысынан Қанат Ислам өзінің қарсыласынан бір бас жоғары болды. Бірақ қарсыласы Қанат Ислам тәрізді биік деңгейлі қарсыластан қорықпай, өзінің білгенін рингке сауатты орындау арқылы лайықты жеңіске жетті. Қанат Ислам кәсіпқой бокста біраз жеңіске жеткенімен, ол кісіде бір енді анау айтарлықтай титулдар жоқ. Сондықтан да нағыз деңгейлес қарсыласпен шықты деп есептеуге болады. Бірақ одан кейінгі жекпе-жегін Қанат ағамыз жеңді. Менің жеке өз ойым, Уолтер Калтандоко мен Қанат Ислам арасындағы жекпе-жекте Уолтер басым болған сияқты. Соңғы раундтарда алып қойды тіпті. Қанат ағамыз шаршаңқы болды. Соңғы раундтарда шындығын мойындау керек. Енді әрине Қазақстанда өтіп жатқаннан кейін Қанат ағамыздың қолын көтерді. Жалпы Қазақстанда өтетін бокс кештеріне менің күмәнім бар. Кез келген бокс кешінде бізде өте әлсіз қарсыластар біріншіден таңдалады. Қазақтың намысын, қазақтың көк туының бір дәрежесін құлатпау мақсатында, жанкүйерлердің көңіл күйін қалдырмау мақсатында осы бір Қанат Исламның қолы көтерілген сияқты менің ойымша. Қазір уақыт өтіп бара жатыр ол кісінің. Енді осы деңгейден мен ары асып кетеді деп ойламаймын. Қанат Исламға қазақ боксының ардагері ретінде осы қоғамға кәсіпқой рингте жүргеннен қарағанда қоғамда белсенділік танытып жастармен жұмыс істеп, патриоттық бағытта, спорттық, салауатты өмір салтын насихаттау деген сияқты осы бағытта жұмыстар атқаратын болса, Қанат Ислам ағамыз қазір өте пайдалырақ болар еді. Келісесіз бе? Бұл өкістердің жеке ойы ғой, әр адам әр түрлі нәрсенің әр жағынан, әр қырынан көреді. Бізді кәсіпқой бокстан басқа бокс жоқ деп үйретіп сағанда, олимпиада дан чемпион болсаң болды, ары қарай бізге биік жоқ секілді қып сондай тәрбие болды да. Енді сіздің жүріп өткен жолыңызға келетін болсақ,
алғашқы жеңіліс мойындамаған секілді болды. Әлде қабылдадыңыз ба? Бұл үлкен спорт, үлкен бизнес, үлкен мүдделер жатыр да бұл жерде. Оны тек қана бір жеңіліс ретінен қарасаң, енді оны сол деңгейдегі адамдар өзі солай қабылдап алады, енді оны. Мен артыма келатқан қанша адам осыған қарап отыр ғой. Жалпы осы спортта олардың қателеспеу үшін мен қателесуім керек те. Бізде көп адамдар қателесуден өте қорқады. Сіздің жеңілісіңіздегі сіздің қателігіңіз неде болды? Өз қой бокста да тура осындай қателіктер болды менде. Дайындықсыз соғысқа шығып кету. Неге мылтықсыз майданға шықтыңыз? Ақша керек болды ма? Жоқ, өйткені ол кезде бізде елімізде бір қаңтар оқиғасы болды, білесіздер. Сол кезде мен 20 күн жаңа жаттығу процесін жіберіп алдым да. Бірақ оның алдында мен Доминикада дайындалып жүрдім, бірақ дайындық процесі жақсы кетіп жүрді. Бірақ бұл жерде промоторларда менің жарысым негізі жаңа жылдан кейін бірінші айында 28 болатын еді. Олар да жарысты өзгертіп жіберді бірден. Енді бұл жерде сылтау айтсаң, жүз түрлі сылтау айтуға болады да. Жақсы. Кәсіпқой бокстағы соңғы жеңіс. Бірақ қарсыласыңыз бір бас жоғары ойнады деген ойлар да айтылды. Оған не дейсіз? Жаңа айттым ғой, ол солардың көзқарасы да. Өйткені ол мен секілді таяқ жеп, мен секілді төр төгіп, мен секілді жекпе-жекте қатысып көрмеген адамдар да. Ал спорт жайлы мен қазір бірден айтсам, айта аламын да, неге өйткені мен қателестім. Әркім өз деңгейін айтады, енді ол олардың жұмысы. Жақсы. Әуесқой бокс абырой, кәсіпқой бокс ақша. Келісесіз бе? Жоқ. Әуесқой бокс басқалардың ағаларының абыройы мен солардың қалтасын толтыру. Кәсіпқой бокс өзің нағыз мықтылығын дәлелдейтін жер. Жақсы. Осы ретте осы есікке қосымша ақпарат назарыңыз экранда болсын. Қанат екеміз 2019 жылы жылдың басында Алматы қаласында бір ортақ таныстарымыз арқылы танысып қалған едік. Сол Қанатпен араласып жүрген кезде Қанаттың бокс мансабындағы болашағының бұлыңғыр болып тұрғаны байқалды да. Жақсы дос болып араласып жүргеннен кейін мен қалай Қанатқа пайдамды тигізе аламын деген ойлар мазалап жүрді. Сосын бір күні маған бір жақсы ой келді. Мүмкін елімізде бір жарыс ұйымдастырып, жақсы команда құрып алып, мүмкін Қанаттың мансабын осы елімізде ары қарай жалғастырып жіберу деген секілді жақсы ойлар келді. Сосын Қанат екеміз осы жайлы сөйлесіп, бір ауыздай келісіп, осы елімізде жарыс өткізетін болып шештік. Екінші жарысымызды ұйымдастыру барысында көптеген адам бізге кедергілік көрсетті. Тіптен еліміздегі танымалы тұлғаның өкілі келіп, Қанат екемізбен сөйлесіп, осы жарысты ұйымдастырмау жөнінде қоқан-лоққы көрсеткендер де болды. Біздің батырымыздың суына у қосып, Қанатқа қастандық жасалды. Осы екінші бокс кешін ұйымдастыру барысында осы Қанатқа жасалған қастандық біз үшін өте үлкен ауыр жағдай болды. Еламан жұртынышта адамды осылай қастандық құрбаны етуге бола ма? Ол опасыздар кім болды? Енді жаңа айттық қой, бұл бокс несі өмірде. Өмірде де көп жағдайлар болады. Сен бәр адам сені жақсы көруге міндетті емес. Ал енді ол жерде біз қазіргі президентіміз Тоқаев сайламына түсетін кезде Жақсылық Үшкемпір бағамыз бар. Барлығымыз сол кісінің артында тұрып қолдап, неге өйткені біз халық сенім білдіріп жатыр. Бір жаңа бір серпінді, жаңа бір жеңісті халық көргісі келіп тұр. Бізде сондай болсын дедік те, сөйтіп шынайы біз кірістік жұмысқа. Соның алдында маған телефондар келе бастаған еді. Осында біз бір үлкен адам атын айтты. Кімнің атын айтты? Қазір осы сол кісінің немерелерінің атын айтты. Қазір бұрынғы елбасының. Сенім артып тұрған қаншама жігіттер бар, жүздеген мыңдаған. Мен олар тастайса, өзім басқа жаққа кетіп қалсам, бұл қазақ промоушн не істейді онда? Рахмет деп сөйтіп қана шығарып сатық. Содан екінші жарысқа дайындалып жатқан кезде тағы да сондай ұсыныстар түсе бастады. Ненің кездесуді әңгіменің несі басқаша. Бірақ артқа қайтуға маған жол жоқ. Содан кейін басталып кетті неше түрлі ойындар. Сөйтіп өзіміздің жұмысымызды ары қарай
Америкаға барып жалғастыруға тура келді. Мен өзім сылтау айтқанды жек көремді негізінде. Бірақ жарыс солай болды. Кейін қан тапсырып, қанның анализіне шықты ғой барлығы. Мен негізі бірінші раундта ол нокаутқа кететін жігіт еді. Мен бірінші раундта өзімнің бір ударымды тексерген кезде оның аяқтары кетті. Қарап көрсеңіздер, бірінші раундтың 1 минут 30 неше секунд қой деймін, қарасаңыздар сол көрінеді. Бірақ сол кезде екінші шабуылға көшетін кезде мен өзім денемде барсам, қасына барып жақындадым. Денем сезінбеймін. Бос қолым. Содан кейін маған қорғанысқа көшу керек болды да. Артқа шегінетін кез болады. Көзсіз жаңағы шабуылға шығатын кездер болады. Жақсы. Ол елде өтті. Соңында сіз жеңіске жеттіңіз, қолыңызды көтерді. Бірақ осы жерде бір мәселенің бары бәрібір көрерменге байқалды. Көрерменді біз алдай алмаймыз. Дұрыс қой. Әрине. Иә. Халық сыншы ғой. Жақсы. Ары қарай жалғастыратын болсақ, тағы да бір қырыңызды біліп жатырмыз. Бағдарламаны әзірлеу барысында қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламаның кейіпкері Қанат Ислам йоганы жақсы меңгерген жігіт. Бокс Қанат неге йоганы таңдады? Өйткені менде 2018-де үлкен жарақат болды. Тірсегім үзілді. Спортпен бірден қош айтысатын кез момент кеп қалған секілді бір сезілді маған. Кейін енді ол жарақаттың несі мені сол йогаға алып келді. Йогаға барған Қанат өзгерген, өзгергенді көз көрсін. Ендеше қарсы алайық Қазақстанда йоганың негізін қалаған жұлдыз Қайыпжан. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Қымбатты көрермен, йоганың ел білмейтін және ел білетін ережесі мұқият және тыныш қарауымыз керек. Көріңіздер. Ал ендеше практикамызды бастаймыз. Аха, жақсы. Ендеше бисмилля. Оп. Ал қолдап қояйық. Жақсы. Тереңде демалдық. Көзді аштық, арқаттық. Мұрынмен дем аламыз, ауызбен дем шығарамыз. Еркін болыңыз. Тамаша. Тереңде демалдық, дем шығардық. Сыбырлап айтып көріңіз. Не сезініп жатырсыз? Иә. Yeah. Жақсы. Жұлдыз ханым, сізге көп алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламаның кейіпкері Қанат Исламға қол соғайық. Тамаша. Қанат мырзаның да қатыспайтын жоқ. Йогадағы алғашқы қадамның рас екеніне көзіміз де, сөзіміз де жетті. Арнадан алыстамаңыз. Алғашқыда алғашқының бәрін айтамыз. Көрермен, біз жалғастырамыз. Келесі есікті таңдасаңыз. Қанат мырза. Көк есікті таңдап көрейік. Көк есік. Жақсы. Көк есіктің тақырыбымен таныссақ. Кешікпей келем деп ең. Көп күтіретін адамсыз ба? Я, өйткені айттым ғой бағана. 11 жасымдан бері үйден отырмаппын да. Сыртта жүргем. Жаттығу, жарыс. Одан кейін ұлттық құрамаға кіріп кетесің. Ол жерде ана мемлекет, мына мемлекеттегі жарыс бар. Одан кейін қайтадан тағы да тауға кетесің, сайға кетесің, жаттығулармен. 2010-да үйлендім. Содан бері міне кем дегенде үйде жылда жыл 12 ай 6-7 ай сыртта болсам, 2-3 ай үйде болам, қайта кетемін сондай. Есікті ашайық. Сағат. Сағат қанша болды? Сағат таңғы 2:30 ба? 2:30 сағат күттірдіңіз бе? 2:30-да келем дедіңіз бе? Жақсы көрейік. Жақсы.
Жолдасым мен алғашқы кездесуіміз Алматы қаласында цирктің алдында саябақта кездестік. Мен ол кісіні бірінші келіп қойдым алғашқы кездесуде. Ол біраз кешігіп келді. Мен 15 минуттай күттім. Бір көргеннен негізін атқан жоқпын. Екінші кездесуде мен ойлағандай жігіттің бір бейнелері көріне бастады. Мана осындай мен бір жігітпен таныстым. Қытайдың жігіті екен, боксер екен. Мен соған тұрмысқа шығам деді қызым. Қытайдан көшіп келген жігіт екен деді. Мен кейін өзімнің сенімді өкілім, інімді, бауырымды бірінші алғашқы сөйлесуге жібердім. Діні қалай екен, қазақтығы қалай екен. Сен бауырым бірінші сөйлесіп біліп көріпкен. Кейін соған қарата арияна шешімді қабылдайды өзім ғой деп. Бауырымды жібердім. Қалада бір кафеде отырдық. Қанаттың бір әдебі, тәрбиесі, болмысы, бір ерекше жігіт екен. Мен ата-анамның ағаларымның көңілінен шыққандықтан бізге үлкен кісілер батасын беріп, үйленуге рұқсаттарын берді. Бір айдан соң қазақ салт-дәстүрмен сырға салып, құда түсу болды. Қытай елінен Қанаттың бір ағасы, жеңгесі келді. Әке шешесі ол кезде Қытайда еді келген жоқ. Мен марқұм шешем. Сол кезде біраз ренжіп, біз олардың салтымен жүреміз бе деген әңгімені үлкен адам болғаннан кейін айтты. Кәдімгі табақ тартқан кезде де келіспеушілік болады ғой. Бірақ енді ол жерде ешқандай бір не жоқ, түсіністік болғаннан кейін бар нәрсе шешілді ғой. Сырға салып болғаннан соң 2-3 күнге дейін маған мүлдем хабарласқан жоқ. Мен де оған хабарласпаймын ғой. Қызсың енді, назданасың. Спортшының жары болу үшін ең қиын ол күту деп ойлаймын. Және де үйде қалғаннан соң бала-шағамен үйдің тыныштығын, балалардың амандығы, ол кісіні жарысқа дайындалу кезінде мазаламауға, ойының бәрі тыныш болса, ол да жақсы нәтиже көрсетуіне үйдің тыныштығы, балалардың денің саулығы ол ең маңызды нәрсе. Қазір енді 10 жыл болды сол күннен бері. 6 баланың ата-анасымыз. Бірге екеуміз бақытты ұл-қыздарымызды тәрбиелеп өсіріп келе жатырмыз. Қайын жұртқа алғаш бардыңыз. Қалай қабылдады? Енді мен басында сезім өткені үлкен кісілермен сөйлесіп жүргеннен кейін маған жеңіл болды. Ол кісілерден мені танып, әңгіме боксқа кетіп қалды. Содан кейін осындай менің осы елден кетіп қалатынымнан алаңдады ол кісілер. Айттым, мен елге келдім, елден кетпеймін. Мен кетсем де мен әйелімді тастап кетпеймін ғой. Иә. Алаңдамаңыздар деп сендірдіңіз. Сендірдім. Сөйтіп, жарайды, Алла бұйырса, біз батамызды береміз. Қазір енді екі жақтың үлкендері сөйлессін деп солай шешім қабылданды. Неге құдалықта ата-анаңыз қатыса алмады? Өйткені айттым ғой, ол кезде қолдарында паспорт жоқ, виза жұмысы бар. Ал мен қазір Астана Арланстың жарысы болып жатыр. Мен кетуім керек. Мен бір жарыстан келдім, әйеліме хабарласам да уақытым жоқ та. Үйленуге уақыт жоқ дейсің. Үйленуге уақыт жоқ. Өйткені мен үйлену не графигім бойынша үйленіп болып таңертеңде шығуым керек. Астанаға өткен бір жекпе-жекке келісімге отырғанбыз. Ал сол келісімнен қазір отказ бергеніме мен әлі сол ағамның алдында ұяламын. Бір Астанада бір ағамыз бар, Болат деген. Сол кісі мен Астананың атынан жекпе-жекке шығуға келісіп қойған, бірақ мен үйленіп ертесінде таңертең ұшып кетуге енді ыңғайсыздандым да. Енді қаншама үлкен адам, мен шетелден үлкен апам келіп отыр. Қаншама қонақтар, менің ұстазым келді, команда келді, бірақ сол жерде бір маған сол істегеніме әлі де өзімді ыңғайсыз сезінемін сол Болат деген ағамыздың алдында. Өйткені мен жарысқа бара алмай қалдым. Есесіне 6 балаңыз бар. Аллаға шүкір. Жұбаныштар бар ғой. Иә, Аллаға шүкір. Сондай. Жарыңызды кездестірген кезде бірден жүрек сезді ме, менің адамым деп? Әрине. Бір көргенде айттым, менің әйелім осы екен дедім. Десе, сөз көрген жоқсың, сөйлескен жоқсың деп. Жоқ, алам дедім. Бірден? Бірден. Енді білмеймін онда, не маған сенім беріп тұр ол жерде. Енді ода бір Аллах тағала сөйтіп әкеледі екен ғой әр нәрсені өзі.
Қазір бұлай сөзбен айтқан жеңіл, бірақ енді. Алғашқы махаббат Қытай жерінде қалды. Алғашқы махаббат, шын айтсам, алғашқы махаббат ондай нәрселерге мен қызықпадым ба, жоқ, осы спорт мені сондай махаббатым болып кетті ме, сондай деп ойлаймын. Жақсы. Келесесік. Ақ есік тыңдаймыз ба? Ақ есік. Жақсы. Ердің туынамыз. Бауыржан Момышұлы атамыздың қанат сөзі. Намыс деген нәрсені дұрыс жерге істету керек екен. Мен қазір осынша жарақаттан кейін спортта осындай қателіктерден кейін өзімді намыс деген нәрсені дұрыс істету керек деп ойлаймын. Мен өзімнің артымдағы осы күрес болсын, бокс болсын, дзюдо болсын, барлық спортта келатқан сол намыс қазақ үшін деп шапқан жігіттердің қазір ешкімге бір керексіз болып жатқандарын көремін де. Жаныма шейді. Неге? Өйткені олар сол намыс деп шапты да. А бірақ кімнің намысы? Былай қарасаңыз да. А соны жастайынан балаларға дұрыс үйрету, дұрыс тәрбие беру керек те. Намыстың өзін дұрыс қолдану керек. Орны бар да. Орны бар. Жақсы. Есік ташай. Қазақ тілі. Қазақ тілі және ердің туы намыс. Қандай оқиға ойыңызға оралды? Иә, мен де өйткені мен арабша төте жазумен үйрендік. Қазақша жазуларды қазіргі көп оқи алмайтын едім де. Иә. Мен де енді яғни кириллицаны оқи алмадыңыз. Бізге 91 жылдан бастап Қазақстаннан жаттықтырушылар бара бастады. Дәмер Буданбеков деген ағамыз 91-ден бастап жұмыс істеді. Иә, ұлттық құраманың бас бапкері болған. 2004-те сол кісі бапкер болды. Шын айтқанда әкемнен кейінгі адам секілді болып күнде балалық шағым сол кісімен өтті. Өз еліңнің, өзің неңді білу керексің. Жарайды, бұны біздің кезіндегі байтұрсын аталарымыз жазып кетті, бұл төте жазуды. Енді бірақ қазір сен қолданысқа елге барып жатсаң, сен қиналасың деп сол кісі маған үйрететін. Аллаға шүкір, осы күнге дейін алғысым шексіз сондай ұстазым болғанына. Арнайы әзірленген бейне материалды көріп алайық, әңгімемізді жалғастырамыз. Қанаттың бір 5-6 жас кезі ғой. Ол кезде өзім спортсмен едім. Жаттығуға барған кездерде жаныма ертіп алып, таңертең ерте жүгірген кезде бірге алып жүріп, ұйықтап жатқан жерінен суырып алып, өзіммен бірге жүгіртетін. 5-ші сыныпта ол Үрімші деген қалаға спорт колледжге қабылданып кетті. Ол кезде клубта 18, 19, 20 жастағы балалар. Бұл ең кіші сол болатын. Сен біздің әріпті танисың ба дедім да. Жоқ, танымаймын деді. Өзі соны келеді күніге кешке жарымды отырып, шай ішіп, осы қазақтың орысын біздің кириллицаны үйреткен мен. Қанаттың міне осындай кезінде ғой жарысқа қатысқаны? 11 жас кезі? Қанат 48 килограмм салмақта қатысатын болды. Мен 51 келі салмақта қатысатын болдым. Қанаттікі түспеді, 48 килограмма түспе. Соны кейін мен түсіретін болдым, 48-ге мен түсіріп, қанат 51 килограммды ойнап, жарысқа қатысты. Соңғы финалда Үрімжінің баласымен түсіп қалды. Сонда жеңіліп қалды бұл финалда. Финалда жылап, сондай болды. Оған шыдай алмай мен секіріп түсіп рингке. Ол жерде ананың тренері секіріп түсіп, мен арада ұшу болған жағдай болған. Еске алған кезде бір үлкен бір жұмыс емес, бірақ сол кезде бір үлкен бір өзімізге бір қатты тәсір еткен жағдай болған еді. Яғни басында баяндаған оқиға осы жаңаға. Алғашқы бір намыстанған кез, оның сіздің өміріңізде бір қайрақ болғаны. Қазіргі уақытта қазақ тілі қалай? Жақсы, қазір қазақ тілін күнде сол 25 жылдан бері енді оқып келатырмын. Тек қана сол оқу кітап менің досым деп айтсам да болады. Көп оқисыз. Әрине.
Kazakistan'a oralgan kez gelgen adam kujat toltıradı, her türlü jazu sızumen bitpe bit geledi. Jazudan sızudan kinalgan keziniz boldu ma? Ya men jazudan sızudan kinalgan kezlerim bolat. Allah'a şükür osu jañagı oşaqtan oşaqtan kızmen üylengenim kömekşim katşı bir etinde. Одан кейін, оның арасында бір саясат жатыр деңіз. Иә, иә. Одан кейін, Астана Арлансқа келсем, бәрі орысша сөйлейтін жігіттер. Мен капитан командаға қойып қойды, содан мен барлық қазақша сөйлеп кетті дартынан. Сол секілді менің бір қазақ орысша білмеуім, қазақша ғана сөйлеуім да бір өзінің бір пайдасын тигізген секілді деп ойлаймын. Астана Арлансты қанат қазақ қылды. Солай ма? Енді оны bizim özümüzün so sattaslarım, benim bağırlarım, dostlarım aytajatlar, yani onu men solay istedim deyip aytamayım. Tüsünükte. Kelesi esikke ötsek. Kızıl esikti görük. Kızıl esiktiñ taqırıbımen tanışsaq. Süyekten etken korluk. Ne degen ağır söz bu? Korlanğan keziñiz boldı mı? Endi қалай десем болады. Есім ала алмай тұрмын өйткені. Жақсы, есікті ашайықшы. Иә, бұл Пекин олимпиадасында бізге осы Қытай құрамасында киіп шыққан біздің осы жекпе-жек алдындағы шапанымыз ғой, былайша айтқанда. Иә, бұл жерде қорланды деп те айтуға болмайды. Бірақ сол кезде қорландым деп ойладыңыз ғой. Әрине, сол кеткеннен олимпиада жарысын қарамағанымда міне осы күнге дейін қарамадым да, қазір енді қараймын. Яғни өкпеңіз болды. Иә, өкпе болды, өйткені өзіңді басында өзің жеңген қарсыластарың өзіңден чемпион болып кеткен кезде әрине өзің ыңғайсызданасың да, енді былай қарасаңыз. Енді бақытпен біз үш рет кездестік жекпе-жекте. Жеңілдім бір рет басында 2006 жылы Азия ойындарында. Кейін 2007-де әлем біріншілігінде кездестік Чикагода. Мен оны жеңіп кеттім. Кейін 2008-де осы олимпиаданың алдында Таиландта тағы кездестік. Ол финалда мен жеңіп кеттім. Енді сондай да, бұл спорт деген нәрсе бір енді жеңіспен жеңілістен тұрады. Бірақ менің ең қуанатын жерім екі қазақ басқа біреуге жеңілмей, екі қазақтың айтып біреуіміздің шыққаны ол бір біздің қазақ деген ұлттың абыройы деп сезіндім. Финалға өте алмай қалдыңыз Пекин олимпиадасында. Әділетсіз жеңіліс болды деп ойлайсыз ба? Әлде бір саяси астар бар ма? Әрбір жерде саяси астар болады. Енді оны іздесеңіз көп. Жалпы Аллаға шүкір Лондон олимпиадасынан бермеген атақты халық маған басқа жақ Астана Арланстан ақ беріп тастады маған. Жақсы. Назарыңыз экранда болсын. Пекиндағы қанаттың қылығы ерекше ұнап, үшінші орын алып тұрса да, ортада кубинец итеріп қойып, Сартекбаевпен екеуі, біреу Өзбекстан қазағы, біреуі Қытайдың қазағы құшақтасып тұрға түскен суреті бір ерекше өзіме бір әсер берді. Сосын кейін шақырды қызын. 2008 жылдан бастап қанатқа шақырып түсе бастады ғой Қазақстаннан келу жөнінде. Кейін 2010 жылы қанат келді. Осы үйде алғаш мен Мансұр туылды, қанаттың үлкен ұлы. Сол ең алғаш осы үйде болды. Қазақстанға елге келген кездегі ең алғашқы қоныстасы болды. Ең алғаш Қазақстанға кетем дегенде Еркінбек деген ағамыз бар. Енді осы кісілермен ақылдасып айтқан, мен Қазақстанға барсам деген. Ол кезде Еркінбек қосылмаған Қазақстанға баруға. Өйткені қанаттың ол жердегі бүткіл жағдайы, қанаттың бет-беделі өте жақсы болып тұрды. Пекинде берген үйлері болды қанатқа. Үрімжіде берілген үйлері болды. Қанатқа депутаттыққа дейін ұсыныстық берді. Бірақ қанат енді ондай мәнсаптарды, ондай атақтарды қызыққан жоқ, тек туған жер деді де Қазақстанға келді. Соншама жерден өзі жаңағы Қытай Халық Республикасынан азаматтық ауыстырып келгеніне қарап, ол үлкен тәуекелге бел буып еді. Бейжіңде қол алған адамның
Лондон Олимпиадасында да олжа қосатын мүмкіндігі бар еді. Соған қарамастан ол Қазақстанға ата жұртына қоныс аударып кетті. Осы жерге келген кезде енді спорт саласында үлкен даулы мәселелер көп болып тұрады ғой. Сол кезеңде Қанаттың бір өкпен аласын байқадық және де фильм түсіруді қолға алдық. Редактор Мақсат Ержан, режиссер Данияр Мұстафаев, ғалым Сайлаубековтер Қанаттың егіліп жылағанын айтты. Жылауының себебі сүйек көткен қорлық еді. Сценарийді толық қалыпқа келтірген кезде мен оған батырдың көз жасы деген атау бердім. Қытайда атақ та болды, абырой да болды, ақша да болды. Солардың барлығын тастап Қазақстанға қоныс аударуыңызға не немесе кім түрткі болды? Марқұм Абликім Абдрашид деген ұйғыр кісі. Сол кісі шынын айтсам мен үшін басын бәйгеге тікті. Ал мен ол кісі үшін 2008-де кетпей 2009-да 2010-да кеттім. Сол кісі үшін бір жыл аялдадыңыз. Аялдадым. Өйткені 2008-де мен олимпиададан келгенде осы жерде көп жігіттер бізді кәсіпқой боксқа Бақтияр Секпаев екеумізді алып кетеміз деді. Ал мен оған келісім берейін дедім. Сол кезде марқұм ұстазым жылады да менің алдымда. Өйткені келесі жылы Спартакия. Өйткені Спартакия ол олимпиаданың да сыйақысы жоғары. Маған немес ол кісінің өсуіне. Өте бір тарихта қалатын тарих жазайын деп тұрды енді. Ал маған ол Қытайдың тарихын жазып болды, маған қызық емес деген ол біледі. Мен қалғым келіп тұрғанын Қазақстанда біледі. Бірақ сол кісінің сөзін мен жерге тастамадым. Сол кісіден бір өмір қасында жүріп көп пайдасын көрдік қой. Сол бір сол кісіге деген құрметім тастауға не бермеді, жібермеді. Түсінікті. Туған жерге табан тиген кезде сіздегі сезім? Ең алғаш пойызбен мына осы достық шекарасынан өттік. Сол кезде бір қазақ кісі шекарадан күтіп алып бізге дастархан жайды, сол шекараны басқарады екен ол кісі. Соның өзінен қасында басқа ұлттың азаматтарының алдында өзің бір үйге келе жатқандай сезінесің де. Сол кезде мен қазақи дастарханды, тарқандылықты көріп бір төбем көкке жеткендей қуанғам. Жақсы. Соңғы есік қалды. Есікті ашайық, тақырыппен танысайық. Жасыл есіктің тақырыбы тегін тегін емес. Қандай ойға жетеледі тақырып? Тегін білмедім енді, қазір көрейік оны. Жақсы, жасыл есік ашылсын. Менің атам мешітте жұмыс істеді. 5-6 жасымнан бастап мешітте жүретін. Күнде енді сол кісінің қасындағы көлеңке секілді жүретін. Мешітке барып шалдардың мойнына мініп алдарынан өтіп кетіп жаттаттырған жаттамай айту сондай жүргенім есімде. Жақсы, көрейік. Қанат ата анасы ата апасының тәрбиесіне бұл туғасап берілген. Сол үйден сол кісілердің тәлім тәрбиесін алды. Біз барып сол жерде кішкентай кезіміз жүргенде Қанат бір 7-8 жастағы бала, бірақ өте ерке. Сол үйдегі ең жақсы тамақ Қанаттың аузына ғана төселетін. Қанаттың енді атасы ислам деген кісі, ол біздің жаңағы Қытайдың Алтай аймағының қабауданында үлкен мешіттің бас имамы болды. Енді жаңағы ислам атамыз Қанатты имам қылам деген жаңағы мешітте отырсын, бес уақыт намазыменен сен имам боласың деп тәрбиелеген адегенде. Бокс қумағанда Қанат имам баба тұрушы еді бір жерде. Имамдықтан сізді бокс құтқарды ғой. Иә. Мен не боламын деген кезде сен имам боласың дейтін еді де. Бір ауылдан бір трактор алып беремін. Сол имам боласың, сонымен сол трактормен жұмыс істеп, мешітте жұмыс істеп сөйтіп жаның бағасың дейтін маған.
atasının balası atanasından alıs pa? Yok, alıs deyip ayta almayım. Ütkene, bu özüm jalpı kazakı tärbiye alıp öskenden keyin dinin tärbiyesini alğandan keyin ol jawapkerşilik amanat degen nerse bar goy. Äke şejenin razılığın alu degen nerse bar. Sol üşin men o jerde onu jaqsı tüşünem. Ütkene men de balalarım ösüp kelatır. Ütkene erteng olar men aytqanım emes istegenim isteydi. Atanağınızdın altında perzenttik borşunuz toluq ötöldü mi? Jok, onu men ayta almayım. Ütken onu aldağı osu, o kişilerge de ğımır berse, onu alı uaqt körsetedi dep aytılayım. Tüsnükte. Ütken atasının kolunda ösken bala eki jaqtı boq bolat. An jaqqa jaltaqtap, mın jaqqa jaltaqtap, ortasında ögizdi öltürmeuge, arbanı sındırmauğa tırsat. Siz de süytip jüresiz qoy? Jok, jok. Köptin köngülüne qarap. Ya, endi ol onu özünüz de aytıp osuz. Ya. Ütken o bizdin qazaq taqdırlastarımız. Taqdırlas mine. Sol şekilde onu siz menin janımda siz tüşün alas, sizdin janınızı men tüşün alam. Al biraq bul bunday jağday men bizdin qazaq degen ulttun nesi buzılıp jatqan, budan buzılıp jatqan joq, budan jaqsı bolmasa deyim. Jaqsı. Suhbatqa kelgeniñizge, waqt bölgeniñizge, alğaşqı qadamdarıñızdı körgeniñizge köp rahmet. Rahmet. Eger mümkindik berilse, qay esikti qayta aşar ediñiz? Әрине кирпиш қойған есікті ашар едім. Кирпишті сындырмауға тырысар едім. Барып, ақсақалды құшақтап, ол кісіге мен ақыл айтып келер едім. Жаңа ғана өзіңіз айттыңыз, ол кісі өмірден өтіп кетті. Мүмкін, иә. Сондықтан мүмкін емес. Ол бір әттең ай болып қала береді. Келген кейіпкермен бағдарлама соңында біз алғашқы қадам істеу керекпіз. Сізбен біз не істей аламыз? Сіздермен не істеуге де дайынбыз. Бәріне дайынсыз ғой. Дайынсыз. Ендеше қымбатты көрермен, арнадан алыстамаңыз, күтіңіздер. Ерекше қадам, қанаттың алғашқы қадамы бізбен бірге. Санаулы сәттен соң. Ал қанат мырза, алғашқы қадамды істеуге қош келдіңіз. Қош көрдік. Біз қазір батыл қадам мен биікті бағындырамыз. Кеттік. Қанат сақадай сай дайын тұр. Әке? Дайынсыз. Қалай? Қобалжу. Иә, әрине. Болам ба, болмай ма? Бір не болар екен деген бір не бар, қандай сезім болады дегенде. Қызық болып тұр. Қандай сезім болады деген бір іште сұрақ бар. Сол сұрақтың жауабын қымбатты көрермен қазір секірген сәтті көреміз. Міндетті түрде өздеріңізбен бөлісеміз. Бір, екі, үш. Ал жерге аман есен жетуіңізбен құттықтаймын. Қолыңызды алып қойын. Мен ана түске өзімді тастаған кезде сондай бір не болды. Болды ғой. Өзіңнің салмағын сезінбейсің. Қызық, бұндай сезім бірінші рет болып отыр менде. Осындай бір батыл қадамға барғаныңызға біз қуаныштымыз. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Бағдарламаның қымбатты қонағы болған, ағынан ақтарылған қазақтың батыры Қанат Ислам. Бағдарламаны жүргізген Амантас Хан. Келесі аптада кездескенше.